прямой эфир, значит. Вот, прямой эфир. Я говорю, я гражданский артист. Вот меня задержали на юстийском РУВД. Осынан 6 ай бұрын менің әкемді алып кеткен осылай. 24 күні жарасын. Именно осында. Именно осында. Сол жерде келесі күні маған аялық хабар берді. Қайтыс болған айтты. Сонда сіздер жаттыңыздар осылай үйде. Әлі күнге іште жатырмау осылай. Сіздер қазіргі кезде саған сұрадыңызға. Ассалаумағалейкум қазақ дейді. Міне Зибуллин ағамызды екінші үйімізден келатыр. Жалға алып тұрватқан. Менің ағамды қазір айтып отыр, ақшаны алып, анан алып отыр, мынан алып отыр деп. Ешқандай ақша берген жоқ. Әйді бізге көмек сатқан ол қарапайым қазақ елі. Көптеген елдерден жердерден келіп, Алматыдан, Оралдан келіп көмектесіп жатты үйіме. Оған мұнға мыналыс айтамын. Ал міне тұрған Астанадан міне тұрған Малиновкаға келе алмай жатсыздар. Сіздерді түсінбеймін, осылай жата бересіздер ма? Ертең бір екі жылға бұл деген қазақ халқымыз оялы ғой. Осылай отыра беретін болсаңыздар, біз сізді жауап ертең. Мен 17 жастамын, мен қорқып тұрған жоқ мұны айтуға.